шаң қонып, тозаң басқан деректерге сәт келді, маң қайыра електеуге. Бұғаудың санадағы құлпын бұзып, тік қарап, еркін сөйлеу керек бізге. Еркін ой, ықылас ожа жолының Қазақстан тарихы порталындағы авторлық бағдарламасы. Мынау 31 мамыр ар алдында жауап беретін күн деп алып отырмын. Саяси құрғын сүргін құрбандарын еске алу күні ғой. Бұған біз басқаша бір тұрғыдан келуіміз керек деп ойлаймын да. Жалпы бар ғой, тарих дұрыс болмайынша онда біздің таным да дұрыс болмайды. Тарихтың негізгі мақсаты тек дәлдікке ғана қызмет істейді. Тек дәлдікке. Егер біз сол дәлдікті бұзып, тарихтағы дәлдікті бұзып, біз оны саясиландырсақ, немесе оны үгіт-насихаттың құралына айналдырып жіберетін болсақ, онда ол өз миссиясын жояды. Кеңес одағындағы кезеңде көбінде тарихты жаңағы саяси құралдың, үгіт-насихаттың, пропаганданың көп нәрсе өзгертілді. Өзгертіліп жіберді. Соған айналдырды да ол тарих функциясын атқара алмады. Көрдіңіз бе? Сондықтан ең қауіпті нәрсе тарихтың саяси мәні, өте қауіпті нәрсе. Сондықтан қайыр айтайын, егер бізде тарих дұрыс болғанда ғана біздің сана дұрыс болады, пайым дұрыс болады. Енді ол тарихтың өзі дұрыс болмаса, қайдан біздің санамыз дұрыс болады? Негізі сонда мына тарихтың нақты мақсаты, тарих деген не десеңіз, бірінші жаңа айтып отырмын, дәлдікке қызмет жасау, екіншіден тарих кез келген орын алған оқиғаға нақты сараптама беру, соны нақты талдап түсіндіру болды. Себебі бұны неге айтып отыр дейсіз ғой? Себебі мына тарихта бір қызық заңдылықтар бар. Өмір циклон, мына бумеранг дейді ғой, өмір деген өзі домалақ, дүние домалақ болғандықтан оқиғалар айналып келіп отырады. Ол белгілі бір даталар ауысқанмен өмірдің мазмұны ауыспайды. Мазмұндар ауыспайды. Сонда келіп отырады. Сонда біз егер оған нақты баға берсек, нақты талдай алатын болсақ, біз одан жаңа пайым жасай алсақ, сараптай жасай алатын болсақ, онда біз даяр боламыз. Кез келген сол оқиғаға дайын болып отырамыз. Міне тарихи тәжірибе сонда сіз бен біздің дұрыс пайым, зерделі пайым, дұрыс пайым жасау үшін ғана қажет. Адамдар бірақ сабақ ала алмай жатыр. Ала алмай жатыр, әрине. Әңгіме үлкен. Енді мына егер біз тарихтағы осындай оқиғаларды енді белгілі мөлшерде бір сценарий деп есептейтін болсақ, егер біз сол сценарийде белгілі жаңағы бір сабақ алмайтын болсақ, ол сценарий жазыла береді, оның тек әртістері ғана ауысып ойнай береді онда. Бәрі басқа бір әртіс ауысып ойнай береді. Енді мен осы жерде мына сценарий деген бір сөзді айттық қой. Мен осы сценарийге байланысты сценарий дегеннен шығады, маған мына қазақ халқының бір трагедиялық жағдайын көрсететін екі дерек сериалды бір фильм бар секілді болып көрініп тұрады. Ол мына бірінші сериясы, оның 1932 деп аталады. Ашаршылық. 32-ді ашаршылық, 5-ші жылғы ашаршылық қой. Екіншісі 1938 жылғы репрессия. Осы 1900 сонда біз былай деп айтуымызға болады. 1932 және 1938 деген екі сериалды фильм бар. Осы енді екі сериалды фильмнің сөз жоқ негізгі сценарийін ол Ленин жазды. Режиссері оның жаңағы Сталин болды, көркемдік жетекшісі Голощекин болды. Енді оның әртістері де болу керек қой. Ол әртістері әрине большевиктер болды, бірақ оның жасыратын ештеңесі жоқ, дегенде біздің өзіміздің қазақтар болды. Ол ойнады. Енді оған сіз дәлел келтір деуіңіз мүмкін. Бұған ұшан теңіз дәлелдер бар. Мысалы, мен басқасын айтпағанда қазақтың мысалы күйін, әнін өзгерткен. Ал енді оны орыс білмейді ғой, қазақтың күйінде қандай нәрсені өзгерту керек екендігін. Не болмаса қазақтың әніндегі жаңа құдай туралы ұғымды, бай туралы ұғымды оны орыс түсінбейді ғой. Соның барлығын көрсетіп, қазақта қаншама күйшілер, қаншама дәулескер, даңғайыр күйшілер, ғаламат әншілердің бәрі жойылып кетті. Ол енді саяси тұлғалар емес олар. Сонда соның барлығын көрсетпенде қазақтың мынандай деген әнінде міне дін жайлы айтып тұр, құдай жайлы айтып тұр деп көрдіңіз бе? Мына жерінде мыналар міне феодализмді, мынау ескілікті жырлап отыр, мынау байлықты жырлап отыр, сол арқылы мынау белгілі бір жүйеге қарсы шығып отыр деп көрсетіп беріп отырды. Көрдіңіз бе? Сондықтан бұл ішімізде адамдар болды. Ішімізде сондай адамдар болды. Сондықтан біз енді қазір тәуелсіздік деген сөздің өзі автономдық қарау, кез келген дүниеге тәуелсіздік деген еркін қарау, нақты қарау, тәуелсіздік деген сол. Егер біздің сана тәуелсіз болмаса, онда мемлекет те тәуелсіз болмайды. Сондықтан мына біз тәуелсіз санаға келгендіктен ахаңның осы жерде мына өлеңі талдану керек қой деп ойлаймын. Ахаң айтады: қиын емес абақтыға жапқаны, қиын емес дарға асып атқаны, маған ауыр осылардың бәрінен өз ауылымның иттері ұрып қапқан дейді. Осы иттер мәселе кім? Өз ауылымның иттері ұрып қапқан дейді. Сонда мына көбінде мынадай бір заңдылық бар. Мына режиссердан гөрі әртістердің бірі әсіре әпер бақандығы кейде мына шешуші рөл атқарып кетіп жатады. Сонда құдайшылығын айтайықшы, бүгінгі ахаңның жаңағы айтып отқан
ит жаң өлеңінің ең соңғы екі шумағы толқанды талданды ба? Оған біз тарих тұрғыдан жауап бердік пе? Көрдіңіз бе? Оның белгілі бір кейіпкерлері арыждан алдында сотқа тартылды ма? Егер осылай кете беретін болса, онда тарихтың не қажеті бар? Осы жерде жаңағы Салабиевтің айтатын бар ғой, егер тарих сабақ болмаса, онда оның не қажеті бар дейді. Дұрыс. Сондықтан ары қарай мына Ахаңның өлеңінде үрім бұтақ нәсіліңе қалғандай нық басылар кетпейді мөр тәніңе. Асықпаңдар, артымызда қазы бар дейді, қазы бар. Тергеп талай сүйектерін қазылар деп біздің артымызға аманат жүк дейді. Яғни Ахаңның аманат бізге айтып отқан. Сендер соны қазыңдар. Жаңағыны бетіне басыңдар деп отыр. Енді сонда осы аманатқа қиянат жасауға болмайды дейді қазақ. Сол Ахаңның аманатын орындауға тиіспіз ғой. Соған айтуымыз керек. Айтуымыз керек. Иә, айтуымыз керек. Қазақтарда осындайлар болды. Иә. Ішімізде болды. Иә. Қабылдасақ қана жеңеміз деп отырсыз ғой. Иә. Сондықтан бұл енді тек қана Алаш орданың кезіндегі дүние 20-шы ғасырдың бастағы ғана оқу емес. Мысалы 86 жылғы оқиға да осы әлі күнге дейін саяси баға берілген жоқ. Әлі күнге дейін толыққанды баға берілген жоқ. Міне осы нәрселерге болған кез келген құбылыстарға, оқиғаларға біз анық баға беруіміз керек қой деп есептеймін. Енді мына әлеуметтанушылар айтатын бір сөз бар, мына социалистік схематизм жүйесінде дейді де, мына билік пен мансап тұқым қуалаған секілді қуалап отырады дейді. Енді ол осы сөз расымен де жасырады ештеңе жоқ. Сол кешегі біздің интеллигенцияның, зиялылардың обалымен ойнаған адамдардың бүгінгі тұқымы, зәузаты әлі күнге дейін билікте отыр, әлі күнге дейін бір биліктің бір майлы жерінде отыр, оны жасыратын ештеңесі де жоқ. Бірақ менің айтып отқаным, әрине ата үшін кейінгі адам сотталмайды ғой, бірақ солар біздің аталарының жасаған алаяқтығының алдында, қылмыстың алдында кішкентай болсын қиналып, моральдық тұрғыдан кішкентай болсын бір ауыр халді кешу керек қой. Біздің атамыз кезінде солай болған екен деп бір кішкене ұялу керек қой. Соны тарих сондай ахуалда әкелу керек қой. Ол соны жасап кете беретін болса, онда тарихтың не керегі бар еді? Ойына келген әркім істеп кете беретін болса. Көрдіңіз бе? Сондықтан менің айтып отқаным сол ғана. Сонда мына жазалының отына жазықсыз күйет деген қағида бар. Егер біз осы жаңағы әркім өзінің ата бабасының алаяқтығы үшін жауап бермейтін болса, оның алдында солардың бір әттеген ай қылықтары үшін қиналмайтын болса, онда ештеңе болмайды. Сондықтан мұндай дүниенің болмай жатуы бағанадан бері мен айтып отырғанымдай тарихты сараптай алмағандықтан, тарихқа нақты баға бермегендіктен осы дүниелердің бәрі орын алып отыр. Енді осының бәрін не үшін айтып отырмыз? Мына ғылымда ресетимент деген ұғым бар. Ресетимент деп аталады. Бұл енді қазақтың рухани Гиппократы Абайдың өлең өлшемін айналдыратын болсақ, өзімнің иттігімнен болды демей жеңді ғой деп шайтанға болар көмек дейді Абай айтады. Бұл ресетиментің негізгі мағынасы өзің жасаған, өзіңнің қылмысыңды, өзің жасаған кінәні өз мойныңа алмай біреуге аудара салу. Мына солар кінәлі. Мұны айтып отқан себебім, сіз білесіз, 31 мамыр бізде ресми түрде жарияланды. Ол яғни саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Ал осы күн бізде не екенін білмеймін. Осы күн не екенін білмеймін. Бізде бір Сталин мен Голощекиннің мына ата бабасын желдей көшіріп бір балағаттайтын, қарғыс айтатын ғана күн де. Ой, Сталин солай, ой, оңбаған Голощекин деп соларды балағаттаймыз. Бір сондай күн, бір тенденция, сондай бір сондай бір дәстүр түсінікке айналып кетті. Солар бір балағаттайтын, соларды боқтайтын былайша айтқанда. Ал бірақ біздің өзіміздің иттігіміз ше. Оны кім бағалайды? Кім бағалайды? Мәселен, мына өзіміздің иттігіміз. Мен бұл жерде жаңа екі қанды қолды ақтамаққа бір талпыныс жасап жатқан жоқпын. Ол баса шық нәрсе. Ол бізді қанадай қырып тастаған баса шық нәрсе. Бірақ мына өзімізді сүттен ақ бір судан таза қып шығаратын, өзімізді ақтап өзгені кісәпір қылып көрсететін біз осындай бір ұғымнан кетуіміз керек. Ол мына өзінің катарсис, өзінің міннің алдында тік тұрып қарсы алатын халге келу керек. Ешкешен біреу кінәлі емес. Бұл өзі екі жақты байланысты нәрсе. Осындай халге түсіп отқанымызға да біздің де қатысымыз бар. Ол тек бір жақты ғана деп қарауға болмайды. Жалпы кез келген нәрсеге бір жақты қарауға болмайды. Мен сол бір жақты қалып қалған түсінікті бұзғым келеді. Сол үшін осы дүниені айтып отырмын. Ал енді осы жерде мынандай бір қызық дерек бар. Кәдімгідей ресми дерек, расталған дерек. Біз мына кеше Кеңес одағының тұтас территориясын шарпыған қанды қырғынды
славян тектестерді айтпағанда, мына славян әрине ең азап шеккен халықтың бірі Украина халқы ғой. Біз оларды айтпағанда, мына өзіміздің түрік тектес халықтардан мынау қырғыздан 38 адам. Тәжіктен 2, өзбектен 7, ал Қазақстаннан 67 мың адам ажал құшқан. Репрессияда. Мыналар тек 2, біреуінікі 38, біреуінікі 7. Ал Қазақстанда 67 мың адам ажал құшып отыр, ойлаңызшы. Сонда осыны қандай қисынмен түсіндіріп беруге болады? Міне, мүмкін бізге басым көп болған шығар. Жоқ, ол әрине, ол баса шықты дейсіз ғой, біз геосаяси тұрғыдан болсын қызықтырып тұрмыз ғой оларды. Қазақ интеллигенциясын, қазақтың жері, оның байлығы, ол әрине бізге акцент түсіріп тұр. Қалай болғанда да, бірақ біз жаңағындай бізде мінез болса белгілі бір жерде, біз жаңағындай алаш интеллигенциясының айтып отырған миссиясын толыққанды түсініп отыратын болсақ, мұндай деңгейге біз қырылып қалмаған болар едік. Қалай болғанда да алдап кетіп соғуға болатын еді. Иә, деп белгілі бір тапсырмаларды орындап, сонда қазақтың өз сөзінде бар ғой, құлақ кестесі бас алатын, бас кесетін заман болған. Жаңағы аша тұяқ қалмасын, айра сілтеу болмасын дей ме, ұлға айтып, мысалы бес жақса ит қапқан қып көйтіп көрсету, бір сондай бір әсіре белсенділі болып көріну, бір сондай бір не болды кәдімгідей. Соның кесірінен осы дүниеліктер болып отыр. Сондықтан менің мына айтқым келіп отырғаны, мына 31 мамыр, яғни сонда түсінік нәрсе, атқан сталиндік жүйе екендігі анық. Ал енді атқызғанмен көрсеткен кім? Менің түсінігімде 31 мамыр осы сұраққа барша қазақтың ар ұждан алдында тік тұрып жауап беретін күні болу керек. Түсінбе? Яғни біз сол кезде рухани тәубаға келетін болсақ, онда одан сабақ аламыз. Ал олай етпеген жағдайда баяғы Сталин мен Голощекинді боқтап отыра береміз. Одан кім ұтады? Ешкім ұтпайды. Мәселе сонда. Ladies and gentlemen, it's showtime!